сразу өздері біле. Молодцы, жігіттер. Бүгін сұрамай. Айдаңыз алқыштап атам Бархат. Біздің жігіттерімізге. Расим, вот мне очень интересно, вот на твой взгляд, какая она должна быть, татар-каза? Ну, Миримчане, по-моему, она должна быть красивой, скромной, милой, воспитанной, конечно же, да, Шулабин? Да. И готовить должна уметь. Бренек шунды кызларыбыз, бүгінгі бәйгеде күш сыны яшақтарда, Ильяс, білесің бе? Мәне айдагез, қадырлы дуслар, мәне шунды шибар кызларыбызны біргәліп, яқынырақ танышырға сізіне, шибар кызны жәліп итерге тұрышамыз. Айдагез әлі, аларыны яқынырақ танышып кетер үшін, сіздерін береге шақырабыз. Сізін алқышлар қоя, дуслар қоя сізін алқышлар! Молодцы! Давайте о них расскажем поподробнее. Конечно, я точно знаю, Ильяс, то, что они для нас и для наших гостей приготовили творческие номера. Вы готовы, нет? Аплодисменты! Поддержите наших девушек! Молодцы, да. Китек. Участница под номером 5, Хакимова Алия. Встречаем! Громче, громче хлопаем. Поддержим. Хакимова Алия, 25 лет, занимается саморазвитием, преодолением себя и постоянно работает над собой. Именно под таким девизом она идет по жизни. Хакимова Алия, 25 лет, айга түсіп атарға тырыш. Ләкмәсен, йылдызлар янында қалырсын, деп айта ол. Хара вақытта білім үстіре, түрлі хыдарға үйрену, хам үз үстінде үшлеу деген девиз білен. Біздің қадырлы Алия, біз айдағыз алқышта білен қаршылыш үшіндей мат. Қызымызына дұслам. Участница под номером 2, Сабирова Ляйсян, 22 года. Очень любит детей, работает учителем географии. Жизнь моя обретает смысл только тогда, когда процветают мой народ, мой родной язык и моя религия, говорит Ляйсян. Сабирова Ляйсян, 22 яш, балаларны бик ярата. Шуңа көрі ол география ұқтүшісі болып ішілей. Оның сөздерінше, тұрмышының мәғнәсі ол өзі біздің татар халқы, татар тілі қам дініміз шешек атқан вақытта деп бізге қабар еді. Айда кәзірлі алқышына білен қаршы алабыз, сәхнәміз түрінде Сабирова Ләйсі! Yeah.
Ляйсан қыздырдың білсін, малай. Сізге ұшады ма? Вам понравилось, нет? Бик ұшады. Участница под номером 4, Файзрахманова Алина, 17 лет. Студентка колледжа управления, несмотря на свой юный возраст, очень талантлива и амбициозна. Доброжелательная, отзывчивая, аккуратная, заботливая, сдержанная девушка. Любит свою нацию и гордится ей. Қадырлы достар, иқтибар, біз үші конкурстарымыздың арасынан ең яш қатысушыларының бірсі Файзрахманова Алина. 17 яш, ярдәмшіл, қайғыртушан, түгел, игілікті, сабыр һәм тыйнақ қыз. Тұрмыш мәғнәсі ғойләдә һәм балаларда деп саный. Үз милләте бик тә ярата һәм татар қызы болу белән бик тә ғырлана. Әйдәгез, қадырлы достар, сәхнәбез түрендә Файзрахманова Алина! Киімдер білен, күлмәкілер білен, шындай матур тауышлары сізге бөле кетті. Қая сіздің алқышлар шындай қыздарымызға. Дорогие друзья, в 2 часа состоится борьба на поясах. Все желающие можете пройти слева от сцены, вот там на островке. Милости просим на наш, так сказать, ринг. Это было сильно. И, да, биг так и что, без накорешля шикали, биг так и шли был, молодцы. Мне, Ильяс, эти сикили, мне Алинэнэн, жерларынын тыңлап өткеннен соң, аның шу күлмәкләренә, аларның матуритетіне, историясын, бетінде тарихын оқып шыққаннан соң, менің көзім сәхнә артындағы бір яш шибер қызға келіп түсті. Білесің бе, ол, мен ойлаған едім, ол шушы бәйгеде қатнашады деп ойлаған едім, әмбе де ләкин ол бізді қатнашушы түгел екен бәйгеде. Ол шушы бәйгенің жюри әғзасы екен. Сіз аны кім екен білсеңіз, өзіңіз шибер, өзім матур. Талантлы тауышлы, біздің мұңлы сандуғашымыз. Ваши бурные аплодисменты. На сцене заслуженная артистка Российской Федерации Республики Татарстан Найля Потехова. Туған ендесі, сағынғанда, ескәртіше, сарман жүрі, көңілдерге,
Потехова! Рахмет,